Баршаңызға сәлем. Менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгінгі сабағымда я немесе жоқ деп жауап берме деген оймен таныстыратын боламын. Бұл ойында мұғалім өзінің сабағын аяқтағаннан кейін бекіту кезінде немесе үй тапсырмасын сұраған кезде қолдана беруге болады және кез келген пәннің мұғалімдері пайдалана алады. Ойынның шарты өте жеңіл. Мұғалім сабағын аяқтап болғаннан кейін оқушылардан сол сабақты қаншалықты түсінгендігін тексеру үшін сұрақтар қояды және оқушылардан сол сұраққа я немесе жоқ деп жауап бермеуін талап етеді. Ол сұраққа оқушы толық креативті өзінің сөйлемдерін қосып жауап беру қажет. Мысалға, ағылшын тілі пәні бойынша геруndi деген тақырыпты өткен болатын болсақ, мұғалім do you like reading деген сұрақты оқушыға қояды. Оқушы yes I do, no I don't деп жауап бермеу қажет. Оқушы reading is my hobby деп сол хобби арқылы оқылымды ұнататындығын мұғалімге жеткізу қажет. Міне осындай ойын арқылы оқушының сөздік қорын көбейтуге болады. Баршаңызға осы ойынды сабақ үстінде пайдалануға кеңес беремін. Себебі бұл менің оқушыларыма өте ұнаған ойын. Алдағы уақытта осы сияқты қызықты ойындар немесе әдіс-тәсілдерді біліп жүру үшін менің YouTube каналыма тіркеліп кетіңіздер. Лайк басып өз пікірлеріңізді білдіріңіздер. Баршаңызға рахмет, сау болыңыздар.